Ya мама, уайымдамаңыздар, ойбай. Мағрипушка таза Алматының қызы болған ғой қазір. Осы сіздің Алматымен араларыңызда еш нәрсе жоқ па? Точно ма? Әмпи-жәмпилеріңіз жоқ па? Білмеймін, әйтеуір Алматы жаман құшақ жайып қарсы алып алды. Уайымдамаңыздар, бұйыртса сіңілім екеуіңізді Алматыға алып келіп алам. Аха, жақсы, сау болыңыздар. Мағрипа, привет. Маған айтып отырсыз ба? Я, қалыңлай, жақсысың ба? Жақсы, мен қайдан танисыз? Танығанда бұлай танымаймын негізі. Бұлай жақынырақ танысып, сенімен сөйлессем ба деген ниетім бар. Жоқ, топассыз ба сіз? Мені ата-анам 40 үйден тыйып өсірген, білесің ба? Танымайтын адамдармен таныспаймын. Сен бірінші өзің түріңе қарап алдың ба? Сен ауыл, мен қала, білесің ба? Таныспаймын мен сенімен. Бүрс қылған, әпші ұқсап отырған ана жерде. Жоғал бар. Мағрипа, по-любому сындырып алам ғой сені. Қырсығы өз. Жанам, Мағрипа, Алматыға келе салып, жаман жігіттердің беттеріне айтып ұстадым вообще. Все, бәрін сындырып келе жатырмын. Или таныса салғаным дұрыс па еді? Блин, вроде нормально, әп-әдемі жігіт қой, я. Қош бар, таныса салайыншы. Ой, кетіп қалған ба не? Бір өзімде сорлы қызбын ғой, болмайтын жерде көтімді керіп қалдым ғой. Хотя бы сүйісіп алу керек еді, білейін, Алматының жігіттері қалай сүйісетін біліп жүретін емше. Бір сорлы қызбын ғой ше. Жандарым, тұрсаңдаршы, әлі ұйықтап жатсыңдар ма? Сендерді оятам деп далада әтеш шыңғыра беріп, көті жарылып жатыр қар жақта. Мағрипа, сенікі жай ма? Не oldu? Көйлегім неғып рұқсатсыз киесің? Сұрасай хотя бы. Ана, сен көйлегің ба? Мен өзім көйлегім шығар деп киіп кеткен ғой, байқамай. Сен андай көйлегім жоқ еді қайда қоям? Мағрипа, без приколов. Гигиена деген зат болады. Жаным, гигиена деген менің екінші атым ғой. Ауылдағылардың бәрі мені Гугуша дейді ғой, білесің ба? Еш жерім сасымайды, мен тазалық деген жаным сүйетін адам ғой. Қолтығымды иіскеп көресің ба? Қолтығымнан бөпенің иісі шығады, бөпенің көтінің иісі шығады, білесің ба? Сасымайды, бәрі жеріміз тап-таза. Не болды сонша ренжіп? Дато ренжіп жатсаң, онда бар да мен нәскилерімді киіп жүре бер, смело рұқсатымды бердім. Сенің нәскилерің жуылмаған сонша, анда қатып мәсі болып жатыр ғой. Зато аяғың жылы жүреді, сыртынан бит дәрет алып кете бересің. Не болды сонша ренжіп? Бүйтіп ашулана беруге болмайды саған, білесің ба? Ертең ашулана беретін болсаң, ертең бала туамай қаласың. Жаным, екеуміз қысаймыз ғой ше, негізше. Сен де әдемісің, мен де әдемімін. Мен кухняға барам. Ауыстырам екен. Все, мен киімдерімді астырып қоям. Сорлы, бір көйлегіне сонша жылаған ес. Қыздар, жандарым, тұрсаңдаршы, тұрыңдаршы, мен жатыр. Фу, осырықтарың дейтін көрпен астына жиналып қапты ғой ше. Осырықтарыңа дейін ұйқыбаспа, немене бәле ше. Менің осырығым таңертең мен тұрып, менен бұрын тұрып, балконнан секіріп шығып кетіп қалды ғой. Ту, Мағрипа, азан мен қайда барып келдің? Таңертең тұрдым да, жұмысқа барайыншы, жұмысқа тұрайыншы деп жұмысқа барады, жарты жолда ойланып қалдым. Жұмыс деп жүре берем ба? Бір жақындарымның қасында болайыншы дедім да, жолдан азық-түлік, фрукты алдым да, сендерге қарай келдім ғой. Күйбең тіршілік деп жүре бермей, жақындарым қасында болайыншы дедім. Ертең өліп қалсаңдар, боламай қалам ғой қастарыңда. Ойбай, не үшін өліп қаламыз? Сендер өйстіп ұйықтай беретін болсаңдар, бір күн ана осырықтарыңа уланып өлесіңдер. Айба, кетші бар жынды. Жында, тұрсаңдаршы. Айгерім қайда? Ол анаяқты ұйықтап отыр. Ол да сасып ұйықтап атқан шығар, я. Тұрсаңдаршы. Мағрипа. Не қылды? Ана көйлегім жар дегенде жалғыз көйлегім ғой. Сонша мұжғылағаның нес? Адамша айттың ғой, іліп қойш деп. Болды, қазір іліп қоям ғой, наларға просто қасыма жатсай деп қоймай ғой. Не жақтан, іліп қоям болды. Мына жерден алдым ғой, мен, Құш. Номер бір байланысқа шық. Номер 1 байланыста, номер 1. Мұқият тыңда, нысан 15 секундтан кейін машинаға жақындайды. Мені күт. Мен дайынмын.
Номер 1 дайындал. Номер 1 атуға дайындал. Ей! Қосыңа сен нысан кетіп қалды ғой, 100 мың теңге ауаға ұшып кетті ғой. Не істеп отырсың? Братан, қосымша табыс тауып жүрген жерден сообщение келіп қалды да. Не ол? Бинамо ғой, братан. Немене білеу бинамо деген? Бинамо деген трейдинг қой, братан. Акциялардың жоғарылауы немесе төмендеу кезінде жұмыс істеп ақша табуға болады сол жерден. 2014 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Ол қалай ол сонда? Қалай болғанда андай ғой. Мысалы, андай 100 теңгеге алтын сатып алдың да, 150 теңгеге көтерілген кезде сатып жібересің де 50 теңге пайда қаласың. Бұл жерде алтыннан бөлек валюта, криптовалюта, басқа да акциялар арқылы ақша табуға болады. Отсық курсты. Тоқта. Бұл кішкене қорқынышты емес па? Жоқ ғой, братан. Мен баста лохотрон, ставка, сделка деген нәрселер емес қой. Одан бөлек мына жерде үздік трейдерлердің тізімі, осы жерде керемет сауда шеберлігінің арқасында қанша ақша табуға болады, қалай табуға болады, барлығын біліп отырсаң болады. Одан бөлек, братан, көптеген турнирлер, челлендждер ұйымдастырып тұрады бұл жерде. Ол аға деген үйретсей маған. Үйреткенде мына жұмысты қойық та, братан, осыны айналысайық. Надан жақсы ақша табамыз ғой, 100 мыңнан көп. Смело табасың ғой, братан. Оны үйретсей онда. Мен сен, братан, қарап көріп отыра бер, мен барып аналар жинай салайын. Қайсың маған? Неге шашты болып кеткен? Қыздар, қайсысы мен шоткымен тістерін жуғансыңдар? Мен емес, мен де өзімде бар. Біреудің шоткысымен тісін қалай жуасың? Соны айтам, гигиена деген нәрсе болу керек қой негізі. Иә. Мынау көк кімнікі? Менікі. Ал мынау қызыл? Ол менікі. Мынау көк менікі. Плотно біреу пайдаланған, еще дұрыс шаймағанда ғой. Мағрипа, сенің шөткің қайда? Мен шөткім ше, бір жағдайы төмен отбасыға бер жерім ше. Жүрегім нәзік қызбын ғой, сендер білесіңдер ғой. Значит, сен жудың ғой, Туф, я, мен жудым, не болды сонша? Өкшемізді қырып тастаған жоқпыз ғой. Тісімізді жудық та, аккуратно қойып қойдық, тісімізді тап-таза. Лучше өкшеңді қырғаның дұрыс еді. Қалай жуамын мен тісімді? Кезінде осы мама бар, папа, сіңілім бар. Сон барлығымыз бір шөткімен тісімізді жуа беретін қой. Еще ол шөткімен кілем жуатын, папаның пальтосын тазалайтын, мама газ жуатын. Сол шөткі ауылда әлі бар. Әкеп берейік па соны? Бопты, новыйын алсам, хотя бы шашыңды жуғанда, шашыңды тазалып кетсе, су ақпай қалды ғой ана жерде. Ол қолтығымның жыны ғой. Страшно өсіп кеткен ғой ше, қыздар. Бүгін автобус ұстап тұрсам, қолтығымның жыны бір кісінің басына тиіп, ұялғаным ай. Мағрипа, шай ішіп отырмыз ғой. Шай ішіп отырсаң не болды? Қолтығымды шайыңа салып қойған жоқтың ғой ше берсей. Кім келген? Мен көріп келемінші. Мен поклонницаларым болса, мен жоқ дей сал, я? Поклонник Мағрипа. Жаным, кешір мені. Мақсат, мазамды алма дедің ғой. Мына жақты қайдан тауып алғансың? Жаным, мен хоть бүкіл жерді аралауға дайынмын. Айтпақшы, жаңа магазиннен чай сатып алдым ғой. Дүкеншіге барып, қандай шайлар бар десем, ифтар деген чай бар дейді. Қазір осы чай хит болып отыр дейді. Короче, аласың, сатып аласың, 25% қайырымдылыққа кетеді екен. Прикинь, мен жүрегім нәзік, қайырымдылыққа жақын қыз екенін білесің ғой ше. Еще ішінен купон шығады екен, машина туып алуға болады. Прикинь, еще тағы басқа сыйлықтар, умраға жолдама сондайлар бар екен. Прикинь. Екеуін сатып алдым, бірден 50% андай күшті қайырымдылыққа не болсын деп. Ішеміз да, ана? Қазір кеп дайындеп. Кім Айгерім? Қазір демдеп берем, я кеп. Кім? Мақсат, сен менің көзіме шөп салдың, мен сені кешірмеймін, кешіргім де келмейді, кетші бар. Хотя бы просто выслушай меня. Не болып жатыр? Кім мынау? Менің бывшим ғой, көзіме шөп салып, енді кешірім сұрап тұр. Оңбаған десе, біздің Айгерім саған не, қорада тұрған ешак па? Алдына шөп салып кететін? Топас десе. Не істеп жүрсің? Біз сол үшін мәпелеп өсірдік па Айгерімді? Ты, пожалуйста, можешь не вмешиваться? Біз өзім сөйлесе жүрем. Не вмешиваться, демей-ақ қой, орысша түсінеміз. Благополучие. Әкел бер.
оңбаған десе. Шегірткен айғыр ұқсап, жоғалына жерде мен атым Мағрипа Пушка болады, ка мұрныңды бет қылам, түсіндің ба? Айгерім, хотя бы это возьми, менен естелік болып қалсыншы. Әкел бері, маған бере сай. Естелік болып қала ма, маған бере сала ма, өзі білет, жоғалған. Жаным, жылама. Қиын күндердің барлығы артта қалады. Главное, Мағрипа Пушка қасында ғой, жаным, жүрші болды. Жыламашы. Туф, қыздар, может, кешіре салу керек пе? Осындай күшті жігіт қой, мен үшін бәрін жасайтын. Айка, хотя бы бір шанс беру керек еді. Не дегенмен бәріміз адамбыз, қателесеміз ғой. Тем более басқа қызға лайк басқан, мне кажется, это не измена. Бәрі сол лайктан басталады, қыздар, білесіңдер ма? Бүгін лайк басады, ертең кездесуге шақырады, аргүн төсектес болады, сосын 10 аргүні баласы дүниеге келеді, мектепке апарады, соның барлығын көріп, қартайып, өліп қалады соңында. Сол жақсы ма? Ойбай, Мағрипа, сонша қиындатқан ес? Қыздар, қазіргі заманда лайк басы деген сөз уже ата-анасымен таныстырып, құда түсіп алды деген сөзбен бірдей білесіңдер ма? Сволочь мақсат. Мына подаркасын бәрі мусорға апарып лақтырып жіберемін, оңбаған. Өте дұрыс деп атсың негізше. Сен нағыз батыр қызсың ғой, Айкашы. Ана мақсат деген сорлы біреу ғой. Негіз біз қыздар бар ғой, еркектер нәскейін жуу үшін жаралмағанбыз ғой. Сен өте күшті деп атсың негізі. Өзі сорлы жігіт, ақшасы жоқ, кедей біреу сияқты ғой негізі. Қайдағы, наоборот, астында 470-і бар, бизнесі бар, қаланың жоғары жағында коттеджде тұрады ғой. Қош? Иә. Номерін бересің ба маған? Оны Просто ертең мақсат маған звондауы мүмкін ғой. Айгерімді шақырып беш, Айгеріммен кездестіріп беш деп, сол мазамды алмасын деп, заранее забагет етіп тастайын бүкіл жерден. Хорошо, WhatsApp-тан жіберем. Жарайды, ештеңе кешке дейін бір мәнісі бар. Мен жұмысқа кеттім, қыздар. Айка, істерім сүремеш. Мен де кеттім. Жүр кеттік алда. Мен де далаға шығып келем өзім. Мына нервтан басым ауырып кетті. Может, ойланам, қосылатын шығармын. Шығасың ба? Мен жоқ, жұмыстарым бар, қазір тірліктерім бар. Соларды бітіріп асықпай шығам өзім. Ладно. Коттедж, машина, кетчі жақпыз. Сәлем достар, домалақ бастар, қалайсыңдар? Менің жігітім жаман приколист қой. Маған алдыңмен артыңмен 8 мартыңмен жаным ау деп қонжық сыйлап жүрген ғой. 2 ай бұрын өткеткен 8 мартқа енді подарок ертіржімді. Баршаңызға осындай жігіт. Тағы да привет, Мағрипа, қалайсың? Сен немен аңдып жүрсің ба? Топассың ба, немене бәлесің? Я білем, мен әдемі қыз шығармын, бірақ әдемі екем деп бүйтіп артыма аңдай беруге болмайды, білесің ба? Айқайламашы, Мағрипа, сөйлесуге келгем сенімен. Есім Нұрсұлтан болады, танысайықшы. Таныспаймын мен сен сияқтылармен. Сөйлеспеймін деген несі, Мағрипа? Мен сен бұрыннан бері кәдімгідей аңдып, инстаграмымды полный қарап, бүткіл фотоңа лайк басып жүрген мен ғой, Нурик KZ-тен байқам. Көрмеген, байқамағам. Мен сенімен қыз бен жігіт ретінде жүргім келеді. Сен топассың ба, басын істей ма? Мен жігітім бар, мені гүлді, мышкіні барлығын сол берді, жігітім бар менің. Ой, өтірік айтпашы, Мағрипа, анан жай ғана жерден мусордан алдың ғой. Атаңның басы, білесің ба? Жігітім курьерден бер жерген, менің адресім таппай қалған, сөйтіп мусорка жаққа қойып кеткен аны. Топас десе. Жоғал бар, аңдыма енді мен. Шаршат жет. Шым саған не сөзім құртып тұрмын саған? Мағрипа, по-любому сындырып алам ғой. Түбіңе жетем ғой, мен сен үшін. Жаным, аюым. Осындай топас жас жұбайлардың кесірінен қаншама аюлар далада қалып жатыр ше. Қаншама андай топас қыздардың кесірінен түнімен жігіттермен қыдырып алады дағыны, одан кейін өзінің аюларын барып мусоркаларға тастап кетіп жатыр. Соның кесірінен қазір бізде аюлар үйі азаймай тұр. Бірақ сен мышканың ешқандай кінәң жоқ. Мақсатқа сондай. Алло, сәлем, қалайсың? Да. Мен ғой Мағрипа. Айгерім ұшқам, подружкасымын ғой? Не керек саған? Өйтіп
дөрекі сөйлемеші. Сен мені дұрыс түсінбей қалдың просто. Мен негізі ондай қыз емеспін. Үйге келші, мен саған барлығын түсіндіріп берем. Маскат? Мақсат? Ахат, давай, үйде күтем. Әкең келе жатыр. Қазір. Сәлем, Мақсат, қош келдің, кір. Ойбай, сәлем. Бағана ғана үйден қуып шығып едің ғой? Шулқынып. Просто сен сынап көрейін деген ғой, батыл жігіт па, батыл емес па деп. Мына қыз батыл жігіт екесің. Әйгерім қайда? Жүрсе, көрсетем. Потом. Әйгерім үйде ма? Әйгерім не болсын? Не ма? Әйгерім екеуміз қосайын деп пе едің? Жоқ, Мақсат негізі білесің ба? Әйгерім өте нашар қыз. Білесің ба, сен білмейсің де ғой. Мен сені ақ көңіл адал жігіт екеніңді бір көрген кезден ақ түсіндім. Әйгерім саған лайықты қыз емес. Ол ертең қатын болып жаратпайды, білесің ба? Өте салақ, лас қыз ғой. Біздің квартирадағы қыздардың көйлектерін киіп кетеді да, қолтығын састап әкеп береді. Еще квартирадағы қыздардың щеткасын қолданып тастайды, үстін жуып тастайды, прикинь. Әйгерім ба? Иә. Ондай жоқ еді ғой. Сен ол туралы білмейсің ғой, мен саған айтып беремін. Отырсайды әкесі. Отыр да. Мен саған айтып беремін. Кішкене қиып қояйын. Жо, ішпеймен. Жо, ішкенде емес. Мен саған Әйгерім туралы айтып берейін да. Әйгерім қайда? Әйгерім не қыласың, білесің ба? Мен сені бір көрген кезде, жаңа келген кезде ақ көңіл адал жігіт екенін барлығын білдім да. Әйгерім сен туралы ойын айтып берейін ба? Ол сені ақшасы жоқ кедей жігіт деді ғой, прикинь. Мен? Иә. Кедей? Иә. Ёп твой ма. Мен бизнесім бар ғой, білесің ба? Қош? Lexus, коттедж. Кедей. Әйгерім айтты, маған ақшасы бар жігіттер ұнайды. Мен сен мындай Lexus нең бар екен білмедім ше. Мен айттым, адал жігіт болса болды емес па? Ертең өмірлерің бәрін бірге көріп, өздерің бірге жинамайсыңдар ба дүниені деп айттым да. Әйгерім вообще мені тыңдаған жоқ қой, прикинь. Ойлашы. Еще сенен басқа жігіттермен кездесіп жүр ол. 200-ді ғой, таза. Ойлашы, мені кішкене шынымен ба? Прикинь. Әйгерім маған айтады ғой, ана жігітпен кездесін, мына жігітпен кездесін дейді ғой. Мен вообще сен Мағрипа, сен негізі жақсы қызсың. Иә, негізі көбісі мен андай жаман қыз деп ойлайды. Мен жүрегім ақ қой. Мен шындықты бетке айтқанды жақсы көремін да, шыншыл қызбын да өзім. Негізі мен де сені кішкене ұнатып қалдым. Маған енді андай дүние не ешқандай нәрсе керек емес. Ертең екеуміз үйленгеннен кейін ақ оның барлығы келе жатады. Айтпақшы, мен ВК-дан күшті бір музыка тауып қойым. Соны қосып қойып билейікші екеуміз. Би? Иә, күшті бір музыка тартып қойым да. Кесе тұрсай. Тұрсайшы. Екеуміз күшті билейікші. Қазір кішкене вино ішіп жіберейік, иә? Неке? Ой, ренжімеші, иә? Нормально. Оңбаған, жоғал бар. Оңбаған. Әйгерім, мынау мен екеуіңе деп дастархан жайып екеуіңді қосайын десем, мынау виноның бәрі шығып қойды да мені зорламақшы болды. Әйгерім, мен вообще қатысым жоқ. Өтір айтады анау. Мақсат, оңбаған құр үйден. Қазір полиция шақырам, кет. Әйгерім, сенші маған мені... Жоғал бар. Өтірікші десе 200-ді мен бұны қосайын десем. Оңбаған. Әйгерім, анау мені зорламақшы болды.
болды Мағрипа қойшы, мен қасындамын, болды қорықпа. Прикиньте, қыздар, Айка айтты ғой мақсатпен қайтадан қосыламын деп ше. Соған екеуіне күшті қылып сюрприз болсын деп вечер ұйымдастырып берейін дедім да. Мақсатқа звондап, мақсат үйге кел демейін ба. Сөйтсем ол мусордан барып ана аюды жеркенбей алып келіп алған ғой үйге. Үйге келді дағыны. Мен Айканы ұнатпаймын, блядь, керек еді ол маған деп. Прикинь, қуып кетеді ғой сөйтіп. Жындысың ба, басыл деп отырмын, үйтіп айтпа, екеуің қосылып бәрі күшті болып кетеді әлі деді. Жоқ, керек емес деді. Столдың басында тұрған виноны ашып, ішіп, мас болып, маған жабысып, сені жақсы көремін, Мағрипа, менің әйелім бош деді ғой. Прикиньте, еще мен айтып жатырмын ғой, Айка нормальный қыз, ол күшті қыз, ақылды, әдемі қыз, екеуің әлі-ақ бақытты болып кетесіңдер, күшті семья боласыңдар, өмірлерің алда ғой деп жатыр. Жоқ, ол керек емес деп мен қасықпен ұрып, мен жынды ұқсап. Сөйтіп мен айттым, жынды ондай болмайды, сәл шыда, сабыр сақта деп. Мен зорлайын деп, киімнен тартып, резинасынан тартып, мал екен ғой. Қайтаға Айка келіп қалды, айтпесе бочным шығарып зорланып қалатын сол жерде. Айка негізі дұрыс болды, айырылысқандар. Айтпаш, резко жек көріп кеттім, бағана қосылам ба деп ойлап келе жатыр едім, қайта көзім ашылды ғой. Рахмет саған, Мағрипа. Қыздар, сендердің болашақтарың үшін зорланып қалуға да дайынмын ғой менше. Жаным, сол осындай подруга кімде бар? Все, мен шөткіммен тісің жа бер. Новый менде ма? Жоқ, біреумен ғана. Рахмет қыздар, сендердің барларыңа. Мен магазинге барып темекі алып шегіп алмасам жаман стрессовать етіп. Сен шекпейсің ғой? Осындай стресс кездерде ғана шегіп тұрам, болды. Магазинде бір нәрсе керек емес па? Қолтық қыратын, қолтыққа жағатын, бритва ана мына. Туалетный бумага бәрі бар ғой үйде, я? Все, мен кеттім онда. Абай, абайла. Жаман стресс болып тұрым, жүре аламын бекен. Қайтып қарағым. Өмір бұл подиум, жүреміз тоқтамай. Өмір бұл подиум. Ей! Жіберіңдер! Оңбағандар! Не істеп жатсыңдар? Ай!